сәлеметсіздер ме пиза халықаралық зерттеуі бойынша видео түсіндіруді назарларыңызға ұсынамыз бабаларымыз білекті бірді жығар білімді мыңды жығар деп білім алуға деген талпыныстың ұлттық ұстанымымыздың маңызды бөлігі болуы тиіс екендігін бізге өсиет етіп кеткен білімнің маңызды екендігін көпшілік түсінгенімен білімді ұрпақ тәрбиелеу барлығының қолынан келе бермейді екен ал білімді ұрпақ жарқын келешектің кепілі соңғы жарты ғасырда экономикалық ғылыми технологиялық дамуында ерекше көзге түскен оңтүстік корея сингапур венгрия финляндия секілді мемлекеттердің даму үрдісін зерттеу арқылы білімді ұрпақтың экономикаға елдің тұтастығына елдің бәсекеге түсу қабілетіне қосатын үлесінің орасан зор екендігіне көз жетіп отыр осы орайда экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы оған мүше елдердің білім сапасын елдің даму потенциалын көрсететін ең маңызды индикатор ретінде қарастырады сол себепті мемлекеттік және жеке білім беру ұйымдарындағы білім сапасын бағалау мақсатында 2000 жылдан бастап үш жыл сайын пиза халықаралық зерттеулері жүргізіліп келеді PISA бағдарламасының ағылшын тіліндегі толық атауы program for international student assessment яғни халықаралық оқушы қабілетін бағалау бағдарламасы PISA халықаралық зерттеуі негізгі білім алған 15 жастағы оқушылардың қоғамда толыққанды жұмыс істеу үшін қажетті білімі мен дағдылары бар ма деген сұрақтың жауабын табуға көмектеседі және мемлекеттегі жас ұрпақтың 21 ғасыр талаптарына қаншалықты дайын екендігін зерттейді пиза мектеп бағдарламасының игеру деңгейін емес оқушылардың мектепте алған білімдері мен дағдыларын шынайы өмірде әртүрлі өмірлік жағдайларда қолдану қабілетін бағалауды және оқу жетістігіне әсер етуші факторларды анықтауды көздейді бұл қабілет функционалды сауаттылық деп аталады функционалды сауаттылық дегеніміз тұлғаның негізгі білімі ал функционалды сауатты оқушы өзгеріп отыратын қоршаған ортамен әрекеттесуге дайын және оқу барысындағы немесе өмірдегі әртүрлі міндеттерді орындай алуға әлеуметтік қатынастар құруға одан әрі білім алуға талпынуға өз сауаттылығын бағалауға мүмкіндік беретін рефлексивті дағдылар жиынтығын меңгеруі тиіс